olsun, Hanifa. Hayırlı kun bolsun, көрөмөн калым. Я, бүгүн экөөбүз сукпакка жыйналып отурмуз. Казыр энди ата жолуна халыктар көп кызыкчылык танытып атыр. Зикрин тыңдап, сукпаттарды тыңдап, энди ушул жерде казыр өтө көп көңүл бөлүүдө сенин Нурмагамбет менен жагдайың тууралуу ага уну ашык айтып атыр го. Айтып жатыр. Осылай уақытша екеуін осылай екі бөлек тәрбиелеп жатырмыз. Осылай осылай келешегіне керек деп. Осы жөнінде Айболат маған хабарласты. Мен өз бірінші бастадым да, қалайсың, қайда жүрсіз дегенде, сонда мен түсінбеймін сіздерді. Сіздер не істеп жүрсіздер? Екеуін айырып деп. Қоспайсыздар ма деген сияқты сұрақтар қойды. Көп аққу сұңқырлар хабарласады екен ол кісіге, және де көрмендер хабарласады екен. Сіздердің тағдырларыңызды уайымдап ақыры не болады деген сияқты екеуі неге бөлек шығарып жібермейсіңдер деген сияқты көп әңгіме айтылды. Енді осы кеше біз неменде кіші өзіміздің шырақты да әңгіме қозғадық, әрқайсы өзінің ойын айтты. Енді осы жерде сені тыңдап халық енді өздері баға беріп жатар, саған сөз бердік. Я, рахмет, осы көңіл бөліп сөйтіп жатқандарға. Жалпы енді біз осы ата жолына әйтеуір ұрпақ сүйеміз деп келдік қой. Сөйтіп туу осы Қытайдан келдік. Содан кейін сол аруақтың жетегімен кеттік. Сосын бара-бара бізде нәпсінің оразасы болды. Осылай сосын кейін байқағаным осы тазарудан өткеннен кейін мына адам біз өте төменгі нәсілге түсіп кеткен екенбіз. Төменгі нәсілге түсіп кеткенбіз. Мысалы өзімнің мына Қытайдағы туыс-туғандарым енді жағдай мәз емес. Қытайша сөйлейді көбі. Қытайша сөйлейді. Сосын мына нәпсінің оразасы деген осы адам тазарған сайын мына аруаққа жалғанат кесің, ата бабаларыңа жалғанат кесің, сосын өзіңнің мақсатың барлығы айқындала бастайды екен. Менің осы ата жолына келгендегі нақтылы мақсатым, енді адам бұрын жалаң бас жүргеннен кейін, қалай мақан жүргеннен кейін түсінбейді екесің. Енді осылай тазарудан өткеннен кейін, менің басты мақсатым сол осы ата бабаларының бастарын көтеріп, ата тегіме жалғану, дүниеге текті ұрпаққа келу. Осы Қытай қазақтарын құтқару, енді құтқару деп айтсам, не деу шығар енді, өз қауымымды түзеу сол мақсатында. Енді ана кісілер, білмеймін ана айтады ғой енді, ібіліс деген өз маңында деп, шынында бір адам жақсылыққа бейімделе бастағанда, тазара бастаған кезде осындай шабуылдар бастайды екен. Ана айтып жатыр ғой шынымен де, ана Айболат аға шынымды айтсам, өзі аман сау ғана бүйтіп амандасып жүрміз, ол кісі сонша маған осынша нететін түсінбедім. Енді менің әке шешем, Қытайдағы әке шешем. Мына мен өзі ойымды ашық айттым. Мінекей біз осы жерге келдік Нұрмұхамедке де осы барлық біз осы Қазақстанға келдік қой 2015 Құдайға шүкір. Сондай жақсы, ең жақсы жеңілдіктерді, ең жақсы тиімді жағдайды осы ата жолына келіп көріп жатырмыз. Біз ол кезде деген осы келгеннен кейін үймайлап, үй жалдап тұрамыз. Дайын үй, дайын нәрсе, барлығы дайын, барлық нәрсе дайын болды осы. Бүпет, соның барлығын өзінің қырсықтығынан, не деп айтсам болады, соны барлығын өзі қолдан жіберіп алды. Қырсықтығынан орай берілді, өсті деді, сосын мен ата айтты, ой осы жолда еді, ана кіші ордаға бар тазар деді, бірде бірін орындаған жоқ, барлық қарсы келіп жүрді. Мен айттым, мен оған жалындым, үйтпе, екеміз енді тек ұрпаққа келу үшін осындайлардан өтуім керек деп, барлығын осы жалындым мен. Соның барлығын да орындаған жоқ. Тері илеу дейді, оның барлығы меңгерген жоқ енді. Оны өзімде ұялдым шынбайсам өзі айтып. Енді Чайнаққа барды, Чайнақта да барлығы да жағдай жасалған. Соның барлығы меңгер деп, енді біз өзіміздің осы жақтағы туыстардан артық сондай
жағдайға ие болдық. Барлығы да жеңілдік, соларды берді, меңгермеді. Енді меңгермей, және де мынандай айтады да, енді қамшы ұстайым дейді. Мен айттым, сен өзің қамшы ұстайым деген едің ғой деп. Я оны ұстайым деп айтады маған. Соны мен қашан ұстайсың деймін. Ең жеңілдік кезінде, мысалы, ең алғаш келген кезде аруақтың қолдауы ерекше болды ғой. Жеңілдік болды. Әзір ұстай, мен айттым, қалай ұстайсың? Мен сонда сенің қамшы ұстағаныңды күтіп жүрем ба? Сонда мен аруақтарым, ата-бабаларым күтіп отыр ма? Сенің үстіп қамшы ұстағаныңа, барлығына күтіп отыр ма? Ол болмайды ғой, мен күте алмаймын деп сөйттім. Соны айтады ол, ол анандай кері сөйлейді, сен баяғы не деп айтады. Енді өшеде отырғаннан кейін барлығында шындығын айтайыншы. Енді кезінде мен оны 10 жыл отастық деп бір кебіраз абырой берейінші, бір өтеді бүйтіп нетпейінші деп көп нәрселер жасырып айттым. Жасырып келе жаттым да, бірдекелерді айтпай қойшы деп. Енді ер адам ғой, біраз абырой берейінші, өтпейінші деп. Сөйтіп кезім ол айтады да, сен баяғы ана кісілермен бірлесіп алып, мен қамшы ұстауыма кедергі болып жатсың. Баяғы не дейді, ана ұстатуға кедергі болып жатсың, маған көмектеспедің деген сияқты төмен бірдегі сөздерді айтып жатыр да. Қалай көмектес дейді? Иә, мен сонда қалай көмектесем, ол өзі жаныма кел дейді ғой. Бірге тұрайық. Жоқ, көмектес дегені баяғы маған енді қамшыны солай оңай нәрсе деп ойлайды да, бір қамшыны ұстай салады дейді. Ол деген әзір қамшы ұстау деген киелі қамшы. Адам деген ақпақсылықты меңгеру керек. Әзір Нұрмұхамед деген әлі қара нәсілдікте тұр деп ойлаймын. Әлі көп нәсілге жалғанған жоқ. Осындай орай берді, жайнаққа барып, сондай сол жерде көп кісілер бар. Солармен араласып, мысалы, сондай жағдай жасалды ғой. Марван апа, өзіңіз де білесіз. Зікір салып, қайта ол кісілерді ұйымдастырып, зікірге қатыстырып, сол орданы көтеріп, сондай ға келу керек қой. Қанша уақыт тұрды ол жақта? Көп уақыт тұрды ғой, бір жылда. Бір жылдай болды. Онда олардың бірде бірі орындалған жоқ. Енді мен қайтуым керек. Соны алып еш деп, артынан бүйтіп ілесіп жүре берем ба? Болмайды ғой. Мына жақта күтіп тұрған аруақтар бар. Иә, мен шынымды айтсам, амалым жоқ болды осы. Енді қайтуым керек. Мен де білмеймін, менің де басым қатып кетті шынымды айтсам. Сонымен енді Айболат аға, енді ол кісіге де енді былай боласаң, енді әр адам өзінің жеткен деңгейінде ойлайды ғой. Енді ол кісінің енді әйелі әлі жалаңбас, орамал таққан жоқ, дәресіз жүреді. Сонан ол кісінің қолына тамақ жегеннен кейін сондай дәрежеде сөйлеп тұр ғой. Енді өзінің енді білген ақылы бойынша сөйлеп тұр. Ол енді біздің арғы жақтағы нелерді түк ойлап тұрған жоқ ол кісі. Енді ол кісі менің ата анам емес, өйтіп өте де өте келігіп араласудың да қажет жоқ. Мен әке шешемдер әзіл, мен енді Аллаға шүкір, әйтеуір осы ата жолының қауымы мен, әйтеуір осы кісілермен, сіздермен араласу арқылы әйтеуір көп нәсілдікке жалғанып жатырмын. Әйтеуір әрең оңай емес екен шынында. Мына қара нәсіл деген мен алдында түсінбей кеттім, бір қалай деп. Қара нәсіл деген бар ғой, шынымен де қиын екен. Мысалы, мен ана көбінде ұйықта қалып жүремін ғой, сонда андай қуатты мен меңгере алмайды екенмін. Сіздер, мен жоғары нұрдың ішінде тұрмын ғой әзір кезде. Кегезде мен мына зікір кезімде де кегезде қалғып шалқамнан түсе жазайын, осы ұйықтап кете жазайын, осы қанша өзімді басып ұйықтамаймын десем де сондай боламын. Өйткені мен соған нұрға ілесе алмай жатырмын. Мен өйткені мен ішімдегі, сіздер қайта көп нәсілдісіздер ғой, оны қабылдай аласыздар. Сіздерге біраз жеңілдеу. Мына қара нәсіл болғаннан кейін сондай нені қабылдай алмайды екен. Мысалы, маған көрсетті, мысалы, мен бір неде көрсетті, мен Қытайда жүр екенмін, бір тарақ дүкенінен тарақ алмақшы болып жатыр екенмін. Сонда ана тарақ дүкенінен тарақ алмақшы болдым, ана сатушы Қытай ғой. Соған қытайша сөйлесіп жатырмын, сосын кейін мен ана телефонымнан зікірді қойып қояды екенмін. Зікірді қоямын, ана сатушы Қытай ғой, енді келе жатып шалқасынан құлап жатады екен, ана аузы ашылып. Сонда ондай жоғары жилікке мына біздің төмен нәсілдіктер шыдай алмайды, оның шыдай алмайды. Олар құлайды, жүректер шыдай алмайды.
Söz yaptı koy. Sonuqtan bu jerde bol jeke bastarın kosa salu degen azır bol endi öte ol öte ne deb aysam bolat. Endi bir ana jay bir onday azırge de ata joluna kelgen adam bar özünün siz bolsun barlığımız bolsun özümüzdün arvaqtarımızdı köteru üşin keldik koy. Her bir misal burul bolsa da sonday özünün misalı sol amanat ben kelip otur koy. Men de sol amanat ben kelip oturmun. Sayıp kelgende sol amanat ben kelip otur. Sol amanatı orındau üşin soğan tırsam endi meni jan ede bitip arvaqtan tısta koyup jan ede ol Nurmuhammed ben qosu degen ondayı da anlayabildi. Şimdi de yestirimde kendine gitti. Basma oruk etti benim için bende. Sol, oslarda menge rum gerek. Solay, solay, Marwan apa. Şimdi bu şekilde senin burunlu ömürümden de baylanıp durduğun sektim ağan. Şimdi jast boldum da, 9 yıl durum dedim birge. 10 yıl boldu. 10 yıl dayıp durduğun kensin. Sonun içinde ökünüşler, Nurmuhammed'ten bir sonda bir siyamastık деген сияқтынды қол жұмсау деген сияқты болды ба? Енді адам бәрі менде де жаным бар ғой мысалы. Бұл жерде енді араларында бір суықтық болған сияқты. Я болды ғой оларды, оларды бітіп айта берем деген ме енді? Иә. Сол да осы мынау ата жолына келгеннен кейін тазарғаннан кейін сенің мынау өзің таңдауыңа да әсер етті ме деп ойлаймын. Енді дұрыс қой, сен қазір аян алдың, зікірде хабар алып атсың. Енді бұл жерде былай сұрақ қояды да, Тоқберген аға сені зорлап ұстап отырмау үшін деді. Я, осы сөзге мен мұқияттылықпен барлық кісілерге және де айтам. Бұл жерде мені ешкім мені бүйтіп байлап, матап, өстіп, өшірде бүйтіп азғырып өшіп отыр деп ешкім айтқан жоқ. Бұл барлығы өзімнің ойым, өзімнің ақылмен шешкен ойым. Мен әзір сол бекімге келдім. Әзір маған солаңдай шабылдайтын кісілер көп та, бұлай бүйтпедің, сүйтпедің, сүйттің деп жатқан. Мысалы, Нұрмұхаммедтің өзі әзірдің өзінде де андай ақылсыздыққа салынып не істеп жатыр да енді. Түсінбей жатыр. Ол енді әзір ойласаңыз ол енді ачайнақтан кет қалды, көп нәрседен ажырап қалды ғой. Ең бастапқы екеміз қатар келе жаттық қой. Ондай ол қатардан әзір қалып қойды. Егер мен сіз ойлап көріңізші, мен әзір онымен қосылсам қандай болады? Бұрынғы баяғы сол неге түсеміз осы ата жолына келмеген сияқты боламыз да, сондай боламыз ғой. Әзір кезде адам тазару деген ең қиын болады екен. Тазару деген адамдар үшін тазару деген ең қымбат, алдыңға бергісіз, ең алдыңға айырбастауға келмейтін нәрсе екен. Айырбастауға келмейтін нәрсе. Тазару, ата-бабаларға жалғану, ол кісілерге қуат қосу деген, мен оны ешкімге айырбастай алмаймын. Оны Нұрмұхаммедтің ол несіне де айырбастай алмаймын. Бұл мен үшін өте қымбат. Менің мақсатым осы. Енді білмеймін енді кедергілерден Құдай бұйырса ақырын-ақырын өтемін енді. Ол да енді бұл да кетер деп айтады ғой, бұл да уақытша ғой енді. Енді бұл мылтықсыз майдан ғой. Кезінде Әлия Мәншүк, Домалақ ана деген сияқты батыр аналар осы өздерін қазір мылтықсыз майдан. Ол кезде соғысқа шығып өздерін жандарын қиып елім жерім деп ана дүниеге аттанды. Енді қазір мылтықсыз майдан ғой. Сол кезде сен сол кезде сыналып отырсың былай қарасақ. Бұдан өтудің екінің бірі өте алмайды. Бірақ та сен соған бел будың, бекім алға басып атсың қадамыңды. Осы жерде ата жолын өзің қалай түсінесің? Жалпы айтып кеттің ғой, аян алдым. Ата жолы халыққа не береді? Халық көбінесе ата жолы не дегендегі сұрақтар қояды да. Ата жолы деген айтқанда да ата жол деп ата деп атыр ғой. Бұл ата деген біздің үлкен кісілеріміздің аталарымыздың қадірін тану. Бұрынғы кезде бір ауылды бір ата басқарып отырды ғой, сол кісінің айтуы бойынша жүреміз. Ата жолы деген аруақ жолы, ата жолы деген өз өзіңді тану жолы,
ата жолу деген қазақшылығыңды тану жолу. Ата жолу деген ол өте Құдайдан келген аталы жол деп Құранда да айтады ғой. Ата жолу деген аруақ жолу, ата жолу бақыт жолу. Ата жолу тегіңді тану жолы. Осылай-осылай кете береді. Ата жолы деген әр адамзатқа, осы бүкіл адамзатқа бақыт байлыға келетін, Алланың жібіне жалғанатын үлкен нұрлы жол деп айтуға болады. Енді дұрыс, өте жақсы айтылды. Енді сенің өзіңдің енді мына жолда жүргенде енді адам боласын армандайды ғой. Не армандайсың енді? Түсінікті ғой арманың, бірақ та өзің айтып берші тағы да. Осы жолға келгенде арман деген мысалы мен өзі осы 10 жыл отасын ғой, мысалы күйеуіммен осылай мен өзі әке шешем ештеңе бере алмаппын, шынымды айтсам көп нәрсе бере алмаппын. Сосылай осылай киіну арқылы, аян арқылы көре бастадым. Осылай туыс туғандарыма, әке шешем осылай қуат қоса бастадым. Менің арманым, менің мақсатым сол осы тазарудан өтіп дүниеге текті ұрпақ әкелу. Су арқылы осы қауымымды тазарту, қауымымды тура жолға салу. Осы менің мақсатым. Жақсы. Енді мына осы ата жолы Нұрмағанбет пен сенің екеуің кесірінен құлауы мүмкін деген сұрақ қойып отыр осы әкім Айболат. Мүмкін ба? Жоқ, ата жолы деген Алла жолы ғой. Құдайдың жолы, ол Құдайдың қаламайынша, ол біздің екеуміздің арамыздағы іспен ала, ол құлақ қалау деген өте күлкілі нәрсе. Ол енді ібілістің салғанындай қорқыныш ғой, оның түкте әсері болмайды. Ата жолы гүлденіп көркейе береді. Құдай бұйырса бүкіл әлемге қуат қосамыз. Алла Құдай бұйырса. Енді бұл сынағым деп өтіп жатсың ғой енді. Бұл сынағың құрбандықта шалдың қабыл болсын. Халқың үшін, елің үшін жүргесін. Сенің енді өз басыңа да сол сен сол өзіңнің сынағыңды өту керексің. Иә. Қорту керексің. Сынақ қортқан сайын сен содан қуат аласың, иә? Енді сондай ләйім солай болсын, қуат алаты алып халқымызға, сол Қытайда жүрген қазақтарға қуат қосып, санасын ашып, елім жерім деп сол жерде де біздің ата жол жалғассын. Енді бұл жерде әке шешең туралы айтып кетсең, жаңа айтып кеттің ғой, енді ол кісілер қалай қарайды осы Нұрмағанбет пен екеуің айырысып жүргенде, екі жақта жүргендеріңе? Туған туысың, ол жақ қайын жұрттарың хабарласа ма? Иә, хабарласып тұрады. Мен әке шешемдеріме хабарласып тұрамын. Жалпы ол кісілер енді екеуміздің арамыздағы осы істермен хабардар болды. Әзір енді ол кісілер ол жалпы айтқанда, ашығын айтқанда күйеу баламыз деп танып тұрған жоқ. Барлығы ашық. Енді сол басыңды босатып ал деген сияқты айтып отыр осы.